Уақыт деген тынымсыз бір тіршілік, күн кешесің, уақыт жетпей тұншығып. Күйбеңменен күн өтеді елеусіз, ай батады, алмасады күн шығып. Қайырлы күн көрермен арма ардақтағайын, әнеміне дегенше зымыраған уақыттың көшінде жұмыс аптасының алғашқы күні де түстік теңсерт. Шілде айының 3-ші жаңасы қайырлы, берекелі күндердің қатарынан болғай. Апта басындағы жұмыстарыңыз өнімді, сәтті жүзеге ассын деген тілекті қолдай отырып, тікелей эфирдегі бағдарламамызды әсем әнмен бастаймыз. Шілденің шілінгір ыстығы басталып, аптап ыстық орналған шақта су айдындарында сергуді қаламайтын жандар кемде-кем шығар. Сынап бағанасы 40 градустан жоғары температураны көрсеткенде, салқын суға шомылу жанға жайлы әрине. Алайда су тіршілік көзі, өмірдің нәрі болғанымен оның тілсіз жау екенін естен шығармағанымыз жөн. Себебі жыл сайын балалардың суға шомыла білмеуімен, адамдардың судағы қауіпсіздік шараларын орындамауы орны толмас қайғы мен өкінішке әкеліп соғуда. Сонымен оқыс оқиғалардың қалай алдын аламыз? Суда жүзуде қандай талаптарды ескеру керек? Бұл туралы келесі бейнесюжеттен тамашалай аласыздар. Суға шомылудың негізгі ережелері. Суға шомылатын жерді, оның тазалығын, тереңдігін мұқият тексеріңіз. Тамақ ішкеннен кейін бірден шомылмаңыз. Суға тек қана рұқсат етілген жерлер мен жағажайларда шомылыңыз. Суға абайлап кіріңіз. Денеңізді суға бейімделуіне мүмкіндік беріңіз. 10-15 минутқа дейін ғана шомылыңыз. Аяқ қолыңыздың сіңірі тартылатын жағдайда сасқалақтамаңыз. Су бетінде қалып, адамдарды көмекке шақыруға тырысыңыз. Мас күйінде суға шомылуға болмайды. Қоршау белгілерінен тыс аумаққа шықпаңыз. Техникалық ескерту белгілерінің үстіне шықпаңыз. Неге тыйым салынады? Суға түскен кезде иесі және техникалық ақауы бар қайықтарды пайдалануға тыйым салынады. Сондай-ақ қайық кемелерге көп жолаушы мен ауыр жүк алуға болмайды. Балалармен бірге демалған кезде оларды қараусыз қалдырмау керек. Бассейн, теңіз бен көлдерге мас күйінде шомылмау қажет. Қайықта жүзіп келе жатқанда орын ауыстырып, бір қайықтан екіншісіне ауыспаған жөн. Қайықтан, катамараннан тікелей суға түсуге және моторлы кемелерге жақындауға болмайды. Қайық кемелерді түнгі уақытта пайдалануға тыйым салынады. Бұл адам өмірі үшін аса қауіпті. Суда аяқ қолдың сіңірі тартылса не істеу керек? Суық суда шомылу аяқ қол сіңірінің тартылуына әкеп соғуы мүмкін. Егер ондай жағдайға тап болсаңыз, төменгі іс-әрекеттерді жасаңыз. Егер сіңір тартылса, жүзуді тоқтатып суға шалқып шығыңыз. Егер сіңір тартылса, жүзуді тоқтатып суға шалқадан жатыңыз. Қолыңыздың сіңірі тартылса, жұдырығыңызды түйіп, қолыңызды бір жаққа қарай серпе лақтырып, жұдырығыңызды ашыңыз. Балтыр бұлшық етінің сіңірі тартылғанда қолыңызбен аяғыңыздың басын қысып, бар күшіңізбен өзіңізге қарай тартыңыз. Немесе аяғыңызды судың астына созып, бармақтарды алға еңіз, кейін балтырыңызды сылаңыз. Алғашқы көмек көрсету жолдары. Зардап шегушіні судан шығарғаннан кейін оған тезірек оттегі беру шарт. Сондықтан зардап шегушінің дем алуын және тамыр соғысын анықтаңыз. Тамыры соқпаса, ауызбен дем беру қажет. Бас бармақ және соқ-саусақпен адамның мұрнын қатты қысып, демді ішке терең алып, оның аузына минутына 18-20 рет дем жіберу қажет. Сонымен қатар оның жүрек соғысын ұдайы қадағалап отыру керек. Егер оның жүрек соғысы тоқтап қалса, массаж әдісін қолданған дұрыс. Ол үшін адамның жүрек тұсына екі қолды айқастырып қою керек. Одан соң сол жерді минутына 70 рет жиілікпен басқан жөн. Зардап шегушінің жүрек соғысы мен тыныс алуы қалпына келген соң, оның ішіндегі суды сыртқа шығаруға тырысу қажет. Жадыраған жаздың аптап ыстығында есік-терезені күндіз-түні ашып қойып, таза ауамен тыныстағымыз келеді. Алайда осына рахатты бұзатын зиянкестер бар. Маса, ара, кене секілді жәндіктер жанға маза бермейді. Сәті түссе шағып алуға тырысады. Оның зардаптары да жоқ емес әрине. Жәндіктер шағып алғандағы біздің әрекетіміз қандай болмақ керек, ол туралы келесі бейнесюжеттен тамашалап алсақ. Кез келген жәндік шаққан соң жара пайда болар анық. Сол жара жылдам жазылу үшін мұнадай шаралар жүргізген дұрыс. Егер сізді ара шағып алса, алдымен денеде піскек мұрты қалып қойған қоймағанына көз жеткізіңіз. Мейлінше жылдам оны теріден алып тастау керек. Себебі араның тұмсығындағы у денеңізге жайылып кетуі мүмкін. Жәндік шаққан жерге 15-20 минут салқын компресс немесе мұз басыңыз. Бұл ісіктің бетін қайтаруға көмектеседі. Шаққан орын қызарып немесе бөртіп кетпес үшін арнайы гель немесе жақпа майын қолданыңыз. Егер қала сыртына демалысқа шығатын болсаңыз, шағын дәрі қобдишасын алуды ұмытпаңыз. Жәндіктер шаққанда өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, аллергияға қарсы дәрі-дәрмек түрлерін қабылдауға болады. Бұл дәрігерге жеткенше көмектеседі. Жағдайыңыз нашарлап кетсе, дереу емханаға барып қаралған жөн. Себебі шағатын жәндіктердің көпшілігі улы болып келеді. У ағзаңызға тарап кетсе немесе қалып қойса, кейін де зардаптары байқалуы мүмкін. Саусақтарыңызды шағып алса, сақина, жүзіктеріңізді, қолыңызды шағып алса, білезіктерді шешіп тастаған дұрыс. Қолыңыз ісіп кетсе, кейін шешіп алу қиынға соғады. Егер жәндік дененің аса сезімтал бөлігін шағып алса, зардаптары қиын болуы мүмкін. Мысалы, жәндік ауыз қуысын шағып алса, ісіктің кесірінен тыныс алу, сөйлеу, тамақтану процесі қиындап, адам өміріне қауіп төнуі мүмкін. Егер жедел жәрдем кешігіп жатса, жақын жерде емхана болмаса, аздап салқын су ішіп мұз басу керек. Ең қауіптісі аллергия. Мысалы, қалақай көбелек шағып алған жағдайда денеде бөртпе пайда болып, дене дуылдап қышыса, жедел жәрдем шақырып, тыныштандырғыш дәрі қабылдаған жөн. Әйтпесе, у бүкіл денеге жайылып, анафилаксиялық шок алу қаупі бар. Бұл адам өміріне аса қауіпті. Қандай жағдайда жедел жәрдем шақыру керек? Егер тыныс алу қиындаса, бас айналса, зақымданушы есінен танып қалған жағдайда, жүрек соғысы жиілеп кетсе, және жүрек айныса немесе құсқан жағдайларда. Сонымен қатар, дененің жәндік шаққанынан басқа жерлерінде бөртпе пайда болған кезде. Хабарымыз жалғастырамыз. Айлық табысты адамның бар қажетіне қалай жеткізуге болады? Үйде бухгалтерия есебін жүргізудің, яғни кіріс пен шығысты есептеудің және отбасы қаражатын басқарудың ең тиімді жолы қандай? Қаржы мамандарының айтуынша, кез келген адам жалпы кірісін дұрыс білетін болса, қаражатын барлық керек жарағына жеткізе алады екен. Ол үшін әр адам немесе отбасы мүшелері келесі бейне ақпаратымыздағы қарапайым әдіс-тәсілдерді қолданып көруі қажет. Табыстың 55%-ын негізгі шығынға жұмсауды әдетке айналдырыңыз. Мысалы, пәтер ақысы, коммунал қызметтер, азық-түлік, киім-кешек және тағы да басқа. 10%-ын демалыс, кино, мейрамхана сияқты орындарда көңіл көтеруге жұмсаңыз. Табысыңыздың тағы бір 10%-ын жинаққа айналдырыңыз. Бұл қаржылай тәуелсіздіктің негізгі кілті. Ақша инвестиция үшін қолданылуы керек, немесе оны депозитке салуға болады. Кейін жинақталған ақшаны пәтерді жалға беру, инвестиция салу секілді пассив кіріс көзіне айналдыру қажет. Табыстың 10%-ын білім алуға, оқу ақысын төлеуге, немесе қосымша курстарға жұмсау керек. Өзіңізді дамыту отыру, өзіңіздің өзгермейтін қағидаңыз болуы қажет. Резервтік қорға да 10% қаржыларыңызды салыңыз. Бұл қымбат зат сатып алуға, немесе күтпеген оқиғалар арнауға болады. Мысалы, сіз көптен бері көлік сатып алуды армандап жүрген шығарсыз, ал табыстың қалған 5%-ын жақындарыңызға сыйлық алуға немесе қайырымдылыққа жұмсаңыз. Процент көлемін әрқашан өзгертуге болады. Оны әр адам өзінің шығынына қарай бөліп қарастырғаны жөн. Қаржы туралы бекер сөз қозғамадық. Нарық заманында қалтаны жұқартқан шетелдік валюта құны күн санап артып және рейтингі ретсіз өсуде. Осынау құбылмалы шақта қаржыны дұрыс басқарып және тиімді валютада ұстасаңыз ғана сіздің ұтылмасыңыз анық. Қалтаңызды қағылмас үшін қаржылық тұрғыда сауатты болып қана қоймай, бюджетті де берекелі ете білу қажет екен. Қадірменді көрермен, бұл тақырыпты әрі қарай толығырақ студия мейманымен тарқататын боламыз, ал дәл қазір назарларыңызға әсемәні ұсынамыз. Көңілдерге отырайын, сіздерге ең керемет әндер тек сіздер үшін. Тікелей эфирге қайта қосылдық. Көрермен, өздеріңізге уәде еткеніміздей студия мейманымызда келіп жайғасып үлгерді. Ендеше таныс болыңыздар, экономист Нұргүл Қосаева. Студия мейманымен сұхбатымызға арқау болып отырған тақырып қаржылық сауаттылық тұрғысында болмақ. Егер мейманымызға қандай да бір қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Экранның төменгі бөлігінде біздің нөміріміз көрсетулі. Студия төріне қош келдіңіз, Нұргүл ханым. Енді қазіргі таңда жалпы нарықтың бір тұрақсыз болып тұрған заманында ақшаны басқару, қаржылық сауаттылықты арттыру өте бір маңызды кейіпке еніп отырғаны белгілі ғой. Осы тұста айта өтіңізші, жалпы алдымен қаржылық сауаттылық дегеніміз не? Мысалы, осы туралы ақпараттандырып өтсек. Дұрыс айтасыз, қазіргі уақытта қаржылық сауаттылық мәселесі өте бір өзекті мәселелердің бірі. Себебі қазір нарықта қаржы құралдары өте көп. Сонымен қатар, солармен бірге әлеуметтік желі арқылы, телефон арқылы, мысалға, осы қаржы құралдарына байланысты жасалатын алаяқтықтың саны артып отыр. Осы орайда халықтың, яғни әрбір жеке адамның қаржылық сауатты болуы, яғни өз қаржыларын тек қана тауып қана қоймай қаражатты, сонымен қатар оны дұрыс басқара білу, дұрыс игере білудің өзі, ол осы қаржылық сауаттылықтың негізі болып табылады. Яғни қаржылық сауатты адам өзінің қаражатты дұрыс таба білет, жұмсай білет, және жинақтап көбейте білет. Және де қазіргі уақытта айтып өттім, өзекті болып табылып отырған алаяқтардың құрбаны болмайды. Енді қазіргі таңда қаржы пирамидалары деп айтып жатамыз. Мысалы, олар көп бір дендеп кеткені сөзсіз, біздің тұрғындардың да өзі соған алданып қалып, өзінің бүкіл суммасын салып, үйін де тігіп жатқандар бар осы тұста. Енді бұл жерде айта өтіңізші, жалпы қалай осы тұрғындардың арасында қаржылық сауаттылықты біз қалай арттыра аламыз? Ең алдымен әрбір адам өзінің отбасында осы қаржы мәселесін отбасы мүшелерімен бірге отыра талқылау керек. Сондай-ақ осы қаржыларға байланысты, қаржыны басқару, қаржы құралдары бар, мысалы, несие, инвестициялар түрлі, мысалы, құнды қағаздар деген сияқты, солар бойынша көп ақпаратты кәдімгі ресми ақпарат көздерінен игеру керек. Әртүрлі күмәнді ақпарат көздерін емес, нақтырақ ресми ақпарат көздеріне игеру керек. Сол кезде шынайы ақпаратқа ие болады ғой. Енді қазіргі таңда осы бизнес бағытындағы кітаптар, түрлі тренингтер өте көп өтіп жатқаны белгілі ғой. Енді ол жердегі ақпараттарды әркім әрқалай қабылдайды, өз түсінігінше қабылдайды. Енді осы тұрғыда қаржылық сауаттылықты неден бастау керек? Мысалы, өзіңіз жаңа айта өттіңіз, ақпараттарды іздеу керек, сенімді сайттардан іздеу керек деп. Және одан өзге кез келген адам қазір тек қана мына қаржыгерлер, экономистер ғана емес, жалпы кез келген мамандық иесі, олар енді бүкіл өмірінің басынан бастап, мысалға саналы өмірінің басынан бастап, мысалға ақшамен тікелей жұмыс жасайды. Яғни жалақы алады, қолына түскен қаражатын жұмсайды, несие алуы мүмкін, мысалға. Яғни осы орайда олар осы қаражаттарды дұрыс басқарудың жолдарын білу керек. Мысалға, тек қана ол қаражатты тауып жұмсап қана қоймай, сондай-ақ оны жинақтай білу керек, көбейте білу керек. Қазір көптеген әдебиеттер өте көп. Сонымен қатар арнайы үкімет тарапынан ресми сайттар бар, осы қаржылық сауаттылықты оқытатын, үйрететін. Сондай сайттардан көруге болады. Сосын оқулықтар, арнайы әдебиеттерден қарауға болады. Түсінікті. Енді қазіргі таңда одан бөлек коуч тренингтер өте көп қой, мысалы. Олардың айтып жатқан ақпараттарының барлығы дұрыс па? Жалпы қалай сене аламыз біздің оның дұрыс-бұрыстығына? Қалай талдау жасасақ болады өзіміз отырып? Рас айтасыз, қазір әлеуметтік желіні ашып қалсақ, ақшаны қалай көбейтуді үйретем, ештеңе жұмыс жасамай-ақ байып кетесің деген сияқты неше түрлі ақша тапқың келсе маған жаз деп. Сондай сияқты хабарламалар көп келеді, көп көреміз. Мұндай жағдайда енді оның барлығы, мысалға, нақты кәсіби мамандар деп айта алмаймын, ол тренерлер, коучтарды, және олардың тағы бір қолданатын несі адамдарға түрлі аффирмацияларды жына шаттатқызады. Мысалы, мен бүгіннен бастап баймын, менің ақшам көп, мен жынағы маған ақша аспаннан түсіп жатыр деген сияқты неше түрлі жына аффирмацияларды айтқызып, мысалға адамдарға сөйтіп жынағы содан жына байып кететінде қылып көрсетеді. Алайда ол олай емес. Дұрыс, ол аффирмациялар мүмкін адамды алға қарай, жақсы табыс табуға мүмкін, жетелеу мүмкін. Бірақ егер сіз тек қана сол сөздерді күнделікті, мысалы, 100 рет, 1000 рет қайталап, бірақ ешқандай әрекет жасамасаңыз, онда сіз ешқашан жына байып кетпейсіз, ешқашан жынағы ақшаның шыңына жетпейсіз. Сол себепті кез келген жағдайда жынағы әрекет ету керек, жұмыс жасау керек, табыс көзін іздеу керек, тек қана бір жұмыспен ғана шектеліп қоймай, мүмкін қосымша жақсы пассивный доход дегендер бар, мысалға үйде отырып та жұмыс жасауға болатын нелер бар. Сондай сияқты қосымша табыс көздерін іздестіру керек. Сосын жаңағы мына тренерлер, коучтердің енді ішінде тек қана жаңағы үлкен тәжірибесі мол мамандарға ғана сенген дұрыс деп ойлаймын, және де барлық ақпаратты өзіне ала бермей, ішінен саралап, тек қажеттісін ғана алып, әрекет жасау керек деп ойлаймын. Курстарды сатып алған кезде, жалпы оны көріп қана қоймай, әрі қарай өзі еңбек ету керек, тер төгу керек. Тек сонда ғана шынымен де нәтижені болар сөз. Нәтиже болады сондай жағдайда. Енді оны курстарда мысалы 100 000, 200 000, 300 000-ға дейін сатып жатқандар бар ғой, осы тұрғыда олар сатып алып, оны тек оқып қана қойып, әрі қарай нәтиже жоқ шықпады деп, оның өзін коучтарды, мысалы блогерлерді кінәлап жатады. Бар кінәні солардан көріп жатады. Сол ғой айтып отқан, ол тек қана соны жаңағы айтқандарын тыңдап қана қоймай, әрекет жасау керек қой. Кез келген адам, егер шын әрекет жасаса, сол алған білімін ары қарай, мысалға, қажетті бағытта пайдаланса, ол табыс табуға болады, белгі бір жетістікке жете алады. Әрине. Енді қазір оңай олжаға тап болғысы келетіндердің бір үлкен ақшаның үстіне түсіп қалғысы келетін адамдардың қатары өте көп қой. Мысалы, жаңа айтып жатырмыз ғой, әлеуметтік желілерде деп, Телеграмда болсын, Инстаграм желісінде болсын, қазір мен сіздерге қалай оңай ақша табу керектігін үйретемін, бір сағатта отырып 50 000 теңге табасыз деген секілді осындай жарнамасы ұрып тұратын біздің ақпараттар өте көп. Енді оларға алданып жатқан халықтың саны да өте жоғары деп айтсақ болады. Қазіргі таңда енді бұндай онлайн ойындармен, жаңағыдай қаржылық пирамидалармен арнайы органдар жұмыс деп жатыр, алаяқтарды ұстап жатыр, дей тұрғанмен де біздің оған алданып жатқан халықтың саны азаймай тұр. Бұл неден? Енді біздің әлі бір сауаттылығымыздың бір жетіспеушілігі ме, әлде неден деп ойлайсыз? Жалпы ақпарат насихаты әлі дұрыс жүрмей жатыр ма? Ол, мысалға, үкімет тарапынан жалпы көптеген осындай пирамидалардың жетекшілері ұсталды, осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр деп, мысалы, көптеген ақпараттар болады. Бірақ сіз айтқандай, халық сонда да алданып қалып жатыр. Ол, яғни, мен ойлаймын, халықтың қаржылық сауаттылығының, қаржылық мәдениет деңгейінің төмен болуы салдарынан. Яғни, кез келген адам енді өзін дамытуға жетіп қой, қай салада болмасын, қаржы саласында өзін дамыту керек. Ол, мысалы, мен дәрігермін, немесе мен мұғалім едім деп қана қоймай, өйткені ол күнделікті сол қаржымен етене байланыста болады, күнделіктің қолданады. Сондықтан өзін міндетті түрде дамыту керек. Енді өзіңіз маман ретінде айта өтсеңіз, сіз қаншалықты халықты жиі ақпараттандырып отырасыз жалпы осы қаржылық сауаттылық тұрғысында? Енді мен өзім айналамдағылардың барлығын айтып отырам. Мысалға, міндетті түрде ең құрағанда табысыңның 10%-ын жинауын керек деген сияқты. Өзімнің отбасымда да, мысалы, мен балаларыма ақша жинайтын копилка арнап қойғам. Кішкентай кәдімгі 5 жастағы, 7 жастағы, кішкентай балдарымнан бастап, барлығы олар қазірден ақша жинап үйренеді. Кітап сатып алам дейді, магазинге барам деп өздеріне бір мақсат қойып, соған жинап жатыр, мысалға. Сондай-ақ өзім университетте оқытушымын. Осы оқытушылық барысында мен жеке қаржылар және инвестициялар деген пәннен сабақ берем. Сол кезде де студенттерге тек теориялық біліммен ғана шектеліп қоймай, мысалға қарапайым мысал келтірем, ақшаны қалай жинап көбейтуге болатын. Ол үшін деймін, сіздер кез келген, мысалға, осы студенттің өзі, мысалы, ақшасын жинақтай алады. Яғни оларға ата-анасы күнделікті, мысалы, қалтасына жүріп тұруына, мысалы, университетке барғаннан кейін тамақ ішуіне, мысалы, ақша береді ғой. Содан да, мысалға, сіз жинай аласыз деймін. Олар сұрақ қояды, сонда қалай? Ол үшін дейм, мен азында сіз ерте тұрыңыз дейм. Себебі кез келген жұмыстың басы ол азында сіздің ұйқыдан ерте тұрыңызға байланысты дейм. Сосын олар сұрайды, не себепті? Қалай сонда ерте тұрған, не қандай? Мен сіз егер ерте тұрсаңыз, сіз тойып тамақтанып аласыз, таңғасыңыз, ішіп аласыз. Сөйтесіз де университетке асықпай таксимен емес, автобуспен келесіз. Уже сіз таксиден 400-500 теңгені үнемдейсіз. 90 теңгемен автобуспен келсеңіз дейін. Бұл біріншіден. Екіншіден, сіз үйден тойып тамақтанып алсаңыз, сіз 3 пар бойы мүлде тамақ ішпей, шыдауға болады, қарныңыз ашпайды, жақсы тамақтанып шыққандықтан. Сондықтан сіз мысалға асханадан тамақ алып ішпейсіз дейін. Тағы да ең құрағанда 500-600 теңгеніңізді үнемдейсіз. Оған қоса егер бутылкаға су құйып алып шықсаңыз, сіз сусын да сатып алмайсыз. Мысалы, сусынның өзі 200-300 теңге тұрады. Сөйтіп, бір күнде сіз өзіңізге берілген қаражаттан ең кемі 800 теңге, 1000 теңгені үнемдеуіңізге болады. Бір аптаның ішінде есептесеңіз, 4000-5000 теңгені өзіңізге жинақтап, соны аптаның соңында жолдастарыңызбен киноға баруға, немесе басқа да бір мақсаттарда, мысалға, немесе өзіңізге қажетті зат сатып алуға, немесе 2-3 ай жинап, мысалға, белгілі бір қажетті затыңызды сатып алуға жұмсай аласыз деп. Өтіп айтып қана қоймай, сондай-ақ жаңағы әр сабақта сұраймын, бүгін нешеде тұрдың? Жаңағы тамағыңды тойып ішіп келдің ба? Мысалы, напитоктер ұстап отырса, мына сусын неге сатып алдың? Неғып бутылкаға су құйып алып келмедіңіз? Мен өткенде айтқан жоқпын ба деген сияқты қылып, тексеріп отырам. Егер қазір студенттерім көріп отырса, жаңағы ойлаймын, сол менің үйреткендерімді әрі қарай да пайдаланып жатқан шығар өмірлерінде деп. Түсінікті. Енді жалпы айтып жатады ғой, ақша ол ұқыптылықты, мысалы, өзіне бір жақсы қарағанды өте бір жақсы көреді, өйткені ақшаны мысалы әр жерге тастап кете берме. Мысалы, өзіміздің сөмкеміздің ішіне салған кезде де оны арнайы жеріне сал, және әмиянға міндетті түрде орналастыру керек деп жатады. Тиындарды да мысалы шашып әр жердеге қоя салуға да болмайды. Мысалы, соның барлығы да ақшаның бір шашылып кетуіне, өзінен өзі бір жоқ болуына да мүмкін септігін тигізеді екен. Осы тұрғысында айта өтсеңіз, мысалы, ақша ол мысалы есепті жақсы көреді дейміз. Әр күні қанша теңге жұмсағанымызды, қанша теңге құртқанымызды, мысалы, азық-түлігімізге болсын, жүріп тұруымызға болсын, соның барлығын жазып отыру керек негізінен. Осы тұрғысында айтсаңыз. Дұрыс, кәдімгі адам сияқты болса, адамда егер сіз өзіңіздің денсаулығыңызға күнделікті қарап отырсаңыз, сіздің денсаулығыңыз мықты болады, көңіл күйіңіз жақсы болады, бет әлпетіңіз әдемі болады. Дәл сол сияқты ақшаға да солай қарау керек деп ойлаймын. Жаңағы оны рет-ретімен салып, әр жерде мұжылып жатпау керек ол, өзінің арнайы орны болу керек, күнделікті санап, сондай ұқыптылықпен қараса, сондай адамға ақша тартылады деп ойлаймын, өзімнің ойым. Екіншіден жаңа айтып отқан кіріс шығысқа байланысты, ол яғни отбасы бюджеті деген түсінік, яғни отбасы бюджетінен бөлек, кәдімгі кез келген адамның да жеке бюджеті болу керек. Бюджет ол табыстардан және шығыстардан құралады. Яғни адам әрдайым отбасы болсын, жеке адам болсын, ол өзінің табыстарын, кез келген дәптерді алып, немесе өзіңіздің телефоныңызда заметки деген болады, сол жаққа, компьютеріңізде бір файл, Excel файл ашып қойып, мысалға, кірістеріңіз бен шығыстарыңызды күнделікті жазып отыру керек. Оның қандай пайдасы бар? Мысалға, жаңағы отбасылық бюджетті қарастыратын болсақ, сіз мысалға сол отбасына, атасына, әкесінен, шешесінен түсетін табыстар болады. Соны күнделікті мысалы жазып отырады, сосын жұмсалған шығындар, ол жаңағы коммуналдық шығындардан бастап, азық-түлікке жұмсалатын, киімге, жүріп тұруға жұмсалатын қаражат болады. Соны барлығын сіз күнделікті жазып отырсаңыз, сосын әр айдың соңында сол жазған тек қана жазып қана қоймай, әр айдың соңында оны жинағы талдау керек. Есебін шығарып отыру керек. Есебін шығарғаннан бөлек, еще талдау жасау керек. Не себепті? Себебі сіз шығыстарыңызды қарай отырып, сіз түсінесіз, қай шығыс сізге осы айда мүлдем қажет болған жоқ. Мүмкін ол шығысты жасамаса да болатын еді. Немесе өте тым көп жұмсап қойған шығарсыз мүмкін бір жинағы шығыс бабына. Соның барлығын қарап, келесі айда уже тым көп жұмсаған шығыс бабыңыз болса, оны сәл қысқартасыз. Сосын, мысалға, мүлде қажет емес шығындар болса, оны мүлде алып тастайсыз, мысалы, өзіңіздің бюджетіңізден. Сол арқылы сіз бірталай ақшаны үнемдеуіңізге болады. Ал үнемделген қаражатыңызды сол отбасылық белгілі бір қажеттілікке жинақтай аласыз. әрине түсінікті. Енді қазір мысалы қарайтын болсақ, Алматы, Астана деген секілді үлкен мегаполистегі тұрғындар енді айлығын шайлығына жеткізу үшін 2-3 жерде, 4 жерде немесе жұмыс жасайды. Осылайша өздерінің бір қаржыларын арттырғысы келіп, сауаттылықтарын арттырғысы келіп жатады ғой. Енді ол жақпен салыстырғанда бізде енді өмір сүру әлдеқайда жеңілірек деп айтсақ болады. Осы тұрғысында біздің аймақтың жалпы өмір сүру деңгейі турасында айта өтінші. Енді жаңағы үлкен мегаполис қалалармен салыстырғанда, әрине бізде азық-түлік, киім бағасы арзанырақ. Бірақ сәйкесінше жалақы деңгейде шамалы төмендеу бізде өзге мегаполистермен салыстырғанда. Енді жаңағы көрпеңе қарай көсілдейді ғой, енді біздің осы өзіміздің аймағымызда да жаңағы осы әр адам өзінің табысына сай әрекет жасайды. Мысалы, бізде енді көкөністер, жеміс-жидектердің бағасы арзан, мысалға тойып жеуімізге болады әр жылда. Басқа облыстармен салыстырғанда, мысалы, арзанырақ болады бізде. Сосын, мысалға, жолақы шығындарда шамалы төмендеу. Бірақ енді әрине жалақы деңгейде көп жерлерде, мысалы, көп салаларда аздау болып саналады. Енді қазіргі таңда жалпы валютаның құны да бір күн санап өсіп жатыр ғой. Енді доллардың динамикасын қарайтын болсақ, мысалы, олар күн санап өспесе бір кеміп жатқан жоқ. Енді осы тұста жұртшылықта бір әбігерге түсіп жатқаны белгілі, яғни біз ақшамызды қай валютада сақтасақ болады, қай валютада сақтаған бізге тиімді деген секілді сұрақтар өте көп туындап жатады. Осы сауалдың жауабын айта өтінші. Енді, мысалы, қолыңызға түскен қаражатты көбейтудің, жинап сақтаудың бірнеше жолдар бар. Мысалы, осы қаржы саласында ол яғни сіз мысалға сол қолыңызда артық қаражатыңызға жылжымайтын мүлік сатып алуыңызға болады. Немесе банкке депозитке салып қойға болады қаражатыңызды. Немесе белгілі бір компаниялардың акцияларына, облигацияларына жұмсай аласыз. Және дәл сол сияқты сіз айтып өткен валютаны сатып алу арқылы сіз өз қаражатыңызды сақтап көбейтуіңізге болады. Алайда қазіргі экономикалық ахуалдың құбылмалылығына байланысты валюта бағамы да өзгеріп тұрады. Осы орайда менде осы экономикалық терминологияда өзім өте жақсы көретін бір термин бар. Ол диверсификация термині, яғни әртараптандыру. Яғни ол деген сөз, мысалы, валютаға қатысты айтатын болсақ, сіз өзіңіздің қолыңызда артық қаражатыңызды бір ғана валютада емес, бірнеше валютада сақтауыңыз қажет. Яғни әр тараптандырып сақтауыңыз қажет. Не себепті? Себебі, егер мысалға сіз айтып өткенде, доллардың бағасы күрт түсіп кетіп жатса, сізде мысалға валюта қоржыныңызда мысалға басқа евро, рубль, немесе Қытай юаня деген сияқты басқа валюталар болса, олардың құны өзгермеуі мүмкін, немесе артуы мүмкін, көтерілуі мүмкін. Соның салдарынан сіз долларға салған қаражатыңыздан жоғалтып алған қаражатты басқа валютаның көтерілуінен түскен қаражат есебіне жабаласыз. Яғни сіз залалға ұшырамайсыз, керісінше мысалға табыста қалуыңыз мүмкін, немесе сол қаражатыңызды сақтап қалуыңыз мүмкін. Сондықтан валюта түрінде егер адамдар өз қаражатын сақтағысы келсе, ол бір ғана валюта емес, ең кемінде бір 3 валютаға қаражат салу керек. Өзімнің пікірім. Бөліп-бөліп, әрқайсына салып, әрқарай жаңадай басқарып отыру керек қой жалпы. Енді қазіргі таңда барлық адамның басында жалпы несие бар деп айтсақ болады. Тіпті 2-3-ден, 4-ден мысалы несиелер бар, ал олардың төлей алмай жүргендер де қаншама. Енді осы тұрғысында айтып өтінші, біздің экономистер айтады, мысалы, дабыл қағып жатыр жалпы несиенің жаңада көптеп алуы, бұның тенденцияны өте бір жоғарылап баруы, өте бір қауіпті деп. Енді қазіргі таңда мысалы біздің қазақ тойшылға ғой, енді той жасаймын десе де 4-5 миллионға дейін бірден барып несиеге алып тап беріп жатады. Одан кейін бір қаражат керек болып қалды десе бітті, тағы да несиеге жүгіреді, банктердің көмегіне жүгінеді. Микрозайым дейтіндер бар қазіргі таңда, оған да кіріп кеткендер қаншама. Енді осы тұрғысында сіздің пікіріңізді білсек. Енді несие турасында. Осы қазір нарықтық экономикаға көшкелі несие беру, несие алу қарым-қатынастары белең алды бізде. Ол енді дамыған мемлекеттерден келген үрдіс. Мысалға, енді қарап отырсақ, дамыған мемлекеттер бар, мысалы ақшты алатын болсақ, ол жақта оның халқының басым бөлігі несиеге өмір сүреді, яғни олар үйді де несиеге алады, автокөлікті, басқа да заттарды, бірақ олар үшін ол несие тиімді, себебі олардың пайыздық мөлшерлемесі біздің пайыздық мөлшерлемемен салыстырған кезде біршама төмен. Ал біздің Қазақстанда өкінішке орай өте жоғары, 17-18%-дан бастап, ары қарай 29%-ға дейін, мысалы, микрозайым беретіндерде сондай несие бар. Енді халыққа айтарым, несиені алмас бұрын бірінші нақты ол несиені қандай мақсатта алып жатқанын нақты мақсатты айқындап алу керек деп ойлаймын. Содан кейін ол несие сондай жаңағы алу, сол несиені алу, сол адамға немесе отбасына бір өмірлік қажет па? Соны нақты айқындау керек, себебі кейде бір болмайтын нәрсенің де, мысалы, несиеге, мысалы, телефон, ол сіздің, мысалы, қазіргі уақытта жұмыс жасап тұрған телефоныңыз болса, неге, мысалға, бір қымбат телефонды несиеге аласыз? Мәселен, ол енді қатты тап қазір сізге қажет емес, мысалға, иә? Яғни сондай сияқты қажеттілікті нақты айқындап алу керек деп ойлаймын. Сосын өзіңіздің табысыңызды бағалап, мысалға, сіз сол несиені төлегеннен кейін сіздің қолыңызда қалған ақша қаражаты сіздің бір ай бойы келесі сіздің жалақыңызға дейін азық-түлік алуға, басқа да өзіңіздің жеке қажеттіліктеріңізді қанағаттандыруға жете ме, жетпей ме, соны нақты айқындап алу керек. Себебі қазір байқап жатамыз ғой, өте көп несиені алуын алып алады, тегін ақша құсатып алып алады да, одан кейін төле алмай, мысалға, қара тізімге кіріп жатады, сотты істі болып жатады, коллекторлардың, мысалға, арбауына түсіп жатады, мысалға. Сол себепті ең бірінші адам өзінің жағдайын, нақты қаржылық жағдайын бағалай білу керек қой. Ары қарай ол несиені ол өтей ала ма, өтей алмай ма, ол несие ол кісіге сондай қажет па, қажет емес па, соны ең бірінші бағалап алу керек. Я қазір банкроттыққа да өтініш беріп жатқандардың мысалы қатары көп. Яғни бүгінгі күнмен ғана емес, бүгін қолыма ақша түсті, бүгін тойымызды керемет өткіздік деумен емес, ертеңгі күнді де ойлау керек, жалпы ертеңмен де өмір сүре білу керек. Ол енді біздің қазақта осы той тақырыбы да өте сондай бір өзекті тақырып қой. Тойға енді мен түсінбеймін, мысалға, тойға несие алудың қажеттілігі неде? Ол мысалға, ол тойдың мысалға 300 адамға той жасап, ол 300 адамның, мысалға, 250 адамның ол жастар танымауы мүмкін, мысалға. Сол жастарға үйленіп жатқан, мысалға, отбасылы болып жатқан жастар үшін ол тойдың қажеті бар ма, жоқ па? Мүмкін тек қана шағын жастар тойын ғана жасау керек шығар, тек жастардың жолдастары, сондайлар қатысатын, мысалға. Яғни өте шашылудың қажеті жоқ деп ойлаймын негізі. Енді бұл бұрынғылардың бір бұрынғы жаңада көз қарас деп ойлаймыз, енді қазіргі жастардың мысалы қарап отырсақ бір қаржылық сауаттылықтары өте бір жоғары. Кейбір жастарды көріп жатасын, шын мәнінде бізге той керек емес. Өзіміздің арамызда тек жастар ғана тойлаймыз, артық шығынның қажеті жоқ. Оған кететін ақшаны екеумізге ғана жұмсайық, отбасымызға жұмсайық, немесе үй алайық деген секілді осындай бір керемет пікірлерінде айтып жатады. Әрине, енді бұл тұрғыда бірінікі дұрыс, бірінікін бұрыс деп айта алмаймыз. Қанша адам болса, сонша пікір бар. Әркімнің ойы екі жаққа, екі тарапқа бөлінері сөзсіз. Енді әр қарай жалғастыра өтсек сұхбатымызды. Енді бұрынғылар айтып жатады ғой, мысалы, еркектің табысы береке, ал әйелдің табысы нәпақа деген қағиданы берік ұстанған ғой. Енді қазіргі таңда осы отбасындағы табысты кім ұстау керек деп ойлайсыз? Жалпы қаржылық сауаттылығынан сауаттылығы кімде бар, мысалы, сол кісі ұстау керек пе, әлде еркекте қалу керек пе ақша? Енді бұл сұрағыңызға менің өзім жеке пікірім, дұрыс айтасыз, ер адам тапқан табысы ол берекелі болады. Жаңағы әйел адам енді қанша көп тапса да ол кейде білінбей, көрінбей қалуы да мүмкін, мысалға. Сондықтан ер адамдарымыздың құлағына алтын сырға, жаңағы көбірек табуға тырысыңыздар деп айтқым келеді. Енді жаңағы кім ұстау керек, кім реттеу керек, кім басқару керек деген сұраққа келетін болсақ, бұл жерде мен ойлаймын, бірлесіп басқарған дұрыс. Себебі бұл отбасы болғандықтан, бұл шағын бір мемлекет, жаңағы мүмкін енді әйел адамы сол отбасында қаржылық тұрғыда сауатты, жаңағы еріне қарағанда қаржылық тұрғыда көбірек сауатты болуы мүмкін, бірақ сонда да жаңағы бірлесіп басқарған жөн деп ойлаймын, өйткені бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Егер, мысалға, сол келген кішкентай болсын қаражатты ауызбіршілікпен бірлесіп басқарса, ол сол отбасының ары қарай жақсы болып кетуіне өзін септігін тигізеді. Яғни менің пікірім, бір адам ғана басқару керек емес, екеуі бірдей жауапкершілікте болу керек деп ойлаймын. Ортақ отбасылық жаңадай шотты ашып қойып, сол бюджетке ақшаны ортақ салып, және ары қарай керектеріне жаратып отыру керек дейсіз ғой. Ақылдаса отырып, келсе отырып. Енді тәрбие тал бесіктен деп бекер айтпайды ғой біздің қазақ. Осы тұрғыда, мысалы, баланың сауатты болуы, әсіресе осы қаржылық жағынан да сауатты болуы ол отбасына, үйдегі көрген ата-анасына да байланысты, тәрбиесіне де байланысты. Осы тұрғысында айта өтіңізші, біз баланы осы жастайынан, кішкентай кезінен, мысалы, ақшаның сондай бір маңдай термен келетінін, үлкен еңбекпен келетінін түсіндіруге қалай түсіндірсек болады? Жалпы қаржылық сауаттылығын олардың осы бала күнінен қалай арттыра аламыз? Иә, ол да дұрыс. Қазіргі уақытта не себепті мысалға жаңағы қаржылық сауаттылық деңгейі төмен деп ойлаймын. Себебі ол сол ана балаларымызды біз кішкентай кезінен жаңағы қаржылық сауатты болуға дұрыс тәрбиелемегендіктен шығар деп ойлаймын. Себебі қазіргі уақытта осы қаржылық сауаттылық мәселесі қазіргі мемлекет деңгейінде жақсы көтеріліп жатыр. Отбасында да дәл солай әкесі мен анасы отбасылық бюджетті басқару барысында айттым ғой, айдың соңында талдау жасау керек, кірістер мен шығыстар. Сол кезде сол талдауға сол отбасының барлық мүшелерін қатыстырған жөн. Яғни оның ішінен әжелері, аталары болуы мүмкін, және балалары міндетті түрде. Яғни кішкентай балалар сол кішкентай кезінен, мысалға, үйге қанша табыс түсті, ол табыс қаражат қандай мақсаттарда, қандай бағыттарда жұмсалып жатыр. Не себепті, мысалға, осы жолы біз мысалы бір демалысқа бара алмай қалдық, себебі мысалға аяқ астынан мынандай шығындар пайда болды деген сияқты, соның барлығын күнделікті бала естіп біліп отырса, ол бала түсінеді, мысалы, қаражатты оңайлықпен келмейді, және сол келген қаражатты жаңағы дұрыс ақылмен жұмсау қажет екендігін сол кішкентайынан түсінеді. Яғни сол біріншіден ол отбасында болу керек, жаңағы тәрбие, екіншіден мектеп қабырғасында. Мен ойлаймын, қазір сол мектеп қабырғасына бір жеке мүмкін факультатив пән ретінде мысалы осы қаржылық сауаттылықты мысалы енгізу керек мектептерге. Себебі ол мектеп оқушыларына да өте қажет пән. Және де ол мектептен кейін университет, колледж қабырғасында да ол арнайы пән ретінде жүргізілу керек. Яғни ол себебі мейлі ол экономист, қаржыгер, мысалы басқарушы, менеджер болмаса да, есепші мысалы мамандығында оқымаса да, ол адам ертең болашақта сол ақша қаражатымен тікелей оның өмірі байланысты болғандықтан, ол соны дұрыс басқара білу керек. Сол себепті мектептен бастап университет, колледж қабырғаларында міндетті түрде осы қаржылық сауаттылық бойынша арнайы пән болу керек. Я пікіріңізбен шын мәнде қосылам деп айтсам болады, өйткені қаржы ол барлығына керек. Мысалы, арнайы бір жаңа экономистер ғана, есепшілер ғана оқып қою керек емес, ол мысалы барлығымызға керек дүние. Оның ішіндегі ақпараттарда қаншалықты құнды қалай басқарамыз деген секілді. Енді айта өтінші, осы біздің қоғамда жалпы қаржылық мәдениет енді бүгінде қалыптаса алды деп ойлайсыз ба? Енді мына ең бірінші қаржылық мәдениет дегеніміз не? Ол қаржылық мәдениет ол адамның ақшаны табуынан бастап, ақшаны дұрыс жұмсауы, сауатты, одан кейін оны жинақтай білуі, жинап сақтай білуі және көбейте білуі. Осыны қаржылық мәдениет деп түсінемін мен өзім. Біздің енді қоғамда қазіргі уақытта қаржылық мәдениет деңгейі өте төмен. Не себепті бұлай баға беремін? Себебі жаңағы енді мына кәдімгі несие алып жатқан адамдар, жаңағы қаржы алаяқтарына, мысалы, алаяқтарға алданып қалып жатқан адамдар санының күннен күнге көбеюі, сосын күнкөріс деңгейі өте төмен отбасылардың көп болуы, мысалы, ол осы сол қоғамда қаржылық мәдениеттің дұрыс қалыптаспауы, жаңағы әлі дамымауының салдарынан деп есептеймін. Себебі, мысалы, біз тек қана мемлекетті, үкіметті ғана жамандап, соларды ғана кінәлай бермеуіміз керек. Егер кез келген адам қаржылық тұрғыда сауатты болса, қаржылық тұрғыда мәдениетті болса, ол сол тапқан кішкентай болса да табысын сауатты жұмсап, мысалға, енді жынаға жақсы қалыпты өмір сүруіне болады. Сол себепті енді бізде қазіргі уақытта өкінішке орай өте төмен болып тұр қаржылық мәдениет. Соны енді дамытуымыз керек. Қанша жерден енді ақпарат насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз ғой, дей тұрған күннің өзінде айлығын шайлығына жеткізе алмай жатқандар шын мәнінде өте көп. Ол енді ақпарат не себеп жетпейді? Мысалға көпшілік адам интернет желісін, әлеуметтік желілерді көп пайдаланбайтындар бар. Мысалға ондай жаңағы смартфондар жоқ адамдар да бар, ауыл, шет ауылдық аймақтарда мысалға. Олар интернетте кірмейді, жаңағыдай белгілі бір сайттарға кіруді білмейді. Сол себепті айтып отырмын, жаңағы мектептен осы қаржылық сауаттылық пәні енгізілу керек. Кез келген шет ауылдық аймақ болсын, сол жақтағы балалар мектептен осы қаржылық сауаттылықты оқса, ол әрі қарай өмірінде соны пайдалана алады ғой. Түсінікті. Енді өзіңіздің тәжірибеңізден айта өтіңізші, мысалы айлығыңызды алған кезде немесе қандай есеп құрасыз, қандай әдіс тәсілдерді қолданасыз? Енді мен өзім неше жылдан бері осы қаржыгермін, бірақ осы кезге дейін жаңағы осы бюджетімді жазбағанмын. Бірақ осы кешегі оқу жылында мен жаңа айтып өттім, жеке қаржылар және инвестициялар деген пәннен жаңағы студенттерге сабақ бергеннен кейін енді оларға жазу керек. Осыны былай жасау керек, мысалы 10%-ын жинау керек деп мысалға айтып, өзім соны жасамасам, ол кезде ұят болады. Сол себепті өзімде жазып бастадым. Енді сентябрьден бастаған жоқпын, бір декабрьден бастадым. Қазіргі уақытта енді айлығымнан бір 10% көлемінде кейбір айда болады, енді 5% болып қалады, кейбір айда шамалы көптеу аударамыз. Мен енді андай бір әртүрлі қаржы құралдарын салып атқан жоқпын, ол себебі қазір ондай көп емес, ол жақта ақша. Мен Каспи Голдтың депозит ашып қойдым. Жалақым сол Каспи карточкасына түседі, түскен бойдан бірден аударып жіберемін. Себебі оны депозитке аударып жібермесем, оны жұмсап қоямын өзім. Сосын жаңағы қазір енді 410 000 теңге тұр. Сол кеше декабрьден бері жинаған қаражаттым, өзімдікі ғана емес, арасында жолдасым неғылады, мысалы, береді. Сол 410 000 теңгеден кеше 4301 теңге, мысалға, пайыздық үстеме түсті. Соны жаңа қызым айтып жатыр ма, үлкен қызыма, о, маған депозитте 4301 ой, аз ғой дейді та. Мета мен сөйтіп-сөйтіп жаймын деп көбейеді ғой, құдай қаласа. Теңге тиыннан құралады деп бекер айтпайды ғой. Осылайша бірігін басымдай. Өзімде сол тәжірибені қазір өзіммен пайдаланып жатырмын. Енді өзіңіз ұл-қыз тәрбиелеп келесіз ғой, осы тұрғыда енді қыздарыңызға да, осы балдарыңызға да қаржылық сауаттылық тұрғысынан да жиі айтып отыратын боларсыз? Өте жиі айтам. Ол кәдімгі күнделікті айтам десем де қателесіп кетемін. Жаңа айтып отырмын ғой, кішкентай екі кішкентайым бар, біреуі 5-те, біреуі 7-де. Екеуіне копилка арнап қойдық. Соған жаңа үйден бір жерден тиын тауып алса да, сосын жаңа магазинге барып бір сдача қайтарады ғой, мысалы сондай тиын болса да, мама тиынды бізге бере салшы деп, мысалы екеуіне сол теңдей қылып бөліп береміз, сол копилкаларын салып қай жинап жатыр. Енді әлі жартысына да жеткен жоқ, 1-2 ай болды жинап бастағандарына. 7 жасар қызым кітап сатып аламын дейді. Одан кішкентай 5 жастағы ұлым ол ойыншыға қанамына алам деп сөйтіп жинап жатыр. Керемет. Осы бастан өздеріне бюджетін құйып, өздері жинап, әрі қарай керек жарақтарын алып жатыр дейсіз ғой. Өте керемет, әрине. Осындай қағиданы берік ұстануымыз керек секілді. Және біздің мамандарымыз тағы бірнеше лайфхактарды айтып жатады. Мысалы, айлық алған кезде 4 конверт қойып қой дейді. Мысалы, оның біреуін коммуналдық төлемдерге арна дейді. Енді екіншісін азық-түлікке, үшіншісін киім-кешек, ал төртіншісін өздерінің енді керек жарақтарына дейін секілді. Осылай бөліп қойсаң, мысалы, айлықтың қайда кетіп жатқандығын, қалай басқарып жатқандығында, ненің неге барып жатқанын, мысалы, біліп отырасың дейді. Түбіне жет аласың, мысалы, сол кезде. Мен де, мысалы, сабақ барасында енді бұл әдісті де студенттерге түсіндіріп өтеміз. Бірақ енді қазіргі уақытта білесіздер ғой, қазір электронды ақшалар бізде көбінесе, мысалы, қазір карточкамен төлейміз, көп жерде Каспи карточкасы, Каспи Голд пайдаланамыз ғой, көп біздің халықтың 90%-ын пайдаланып десем қателеспейтін шығармын. Сондықтан енді көбісі ол конвертпен әдісті онша пайдаланбаймыз деп айтып жатады. Студенттерден ата-аналарыңыз деп сұрап жатамын сондай жағдайда. Яғни, бірақ енді электронды ақшалардың бір несі, тегін ақша жұмсап жатқан сияқты боласында, соңында бітіп қалған келе білмей қаласың. Сол себепті бұрынғы қағаз ақша түрінде сақтаған жақсы деп ойлаймын негізі. Осы біздің көрермендерімізден де мынадай бір сауал келіп түскен екен, енді сіздің әңгімеңізге тұздық болсын. Мен осы ақшаларының барлығын көбіне каспиголдқа өзіңіз айтпақшы соған салып отырам және ақшаның қайда қалай кетіп жатқандан аңғармай қалам дейді. Сол себептен бір қолма-қол ақша ұстап жүрген тиімдірек пе деген бір ой қалыптасты дейді. Сол сауалыңызбен сіздің бір өте бір тұспа-тұс келетін секілді, иә? Иә, дұрыс. Мен де өзім ойым сондай, пікірім сондай. Өзім сөйтіп жаңағы солай жасауға тырсам, ақшаны шешіп алуға, енді барлығын емес, өйткені кейбір жерлерде жаңағы электронды ақшамен, жаңағы карточкамен төлеген ыңғайлы, тиімді болады, жаңағы бонус түсіп жатады дейміз. Шамалы қара жалақымның бір бөлігін мысалы мен қалдырамын да, есеп шотымда қалған шешіп аламын. Себебі сіз ана кошелекте тұрған ақшаны, әмияныңызда тұрған ақшаны күнделікті көріп тұрсаңыз, ана азайғаны несі кәдімгідей көрініп тұрады. Студенттерге де сөйтіп айтып жатамын ғой. Егер ақшалай ұстасаңыздар, кәдімгі өзіңіз көресіз, ақша азайып жатқанын, ал электронды ақшаны жұмсасаңыз, ол бір тегін ақшаны жұмсап жатқан сияқты деп айтамын. Қайда қалай кетіп жатқанды шынымен де аңғармай білмей қалып жатамыз. Әттеген-ай деп жататын тұстарда көп болады. Енді осы тұрғысында Нұргүл ханым, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Өте бір жаңада қызықты, тақырыпты, өрбіттік деп айтсақ болады. Құнды ақпараттармен бөлістіңіздер, көрермендерге де бір құлаққа қағыс ретінде өздеріне түртіп аларлықтай құнды дүниелер айтылып деген ойдамыз. Енді жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Әрі қарай осы қаржылық сауаттылықты арттыру мақсатында жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті бола берсін дегіміз келеді. Аман сау болыңыз. Көшкен жұрт, қырықтың бірі қонған жұрт, отырар болып қорғанып, Түркістан болып қомданып, алтындай қымбат аймаққа, алтын орда боп орнадық, ұлы жүз болып қауғалып, ұлы бір өрттей қауладық, орта жүз болып қаламай, ел намысын дауладық, кіші жүз болып күрестік, табансыз бен тірестік, киелі байраққа қалдық, бірлігін сомданы көктүрік болып жұмылып, көкбір болып ұлғанып, көк жүзі нұрлы сәуле боп, көк тасқа құйды жылалық, күлтеген болып көш жойып, көкті боп қайта тіріліп, көк алмас қылы жүзіндей жарқырай беру ұлғалық. Бай болып шүйлікті, жанардан жалын атылып, рәңгек болып айбатқып, қарасай болып қайратқып, Махамбеттей жырмене, сенімін жаудың жайратып, тататып жерге ызгарды, жүрегіміз сызданды, жалынқып жаққан қазақпыз, желтоқсандағы ызғарды, бүгінгі жайды тыңдаса, бақытым елім зор қандай, ғұмырың мәңгі жалғасар, жолыңды алға оңғарғай. Көктүр болып жұмылып, көкбір болып ұлғанып, көк жүзі нұрлы сәуле боп, көк тасқа құйды жылылық, күлтеген болып көш жойып, күнді қайта тіріліп, тонамас қылы жүзіндей жарқырай беру ұлғанып. Менен қыры бар, жақсы менен шыны бар, жаугердей жасанған, сары даула сапарман, ұлының бәрі оғылған, қызының бәрі қақарман. Көкбір болып жұмылып, көкбір болып ұлғанып, көк жүзі нұрлы сәуле Тікелей эфирдегі бағдарламамыз жалғастырамыз қадірменді көрермен. 11 жыл бойы Алтын Ұя мектепте білім алған оқушыларымыз, шәкірттеріміз енді студенттік өмірге, үлкен өмірге қадам басқалы жатыр. Осы тұрғысында жалпы шәкірт ақыға иеленіп, студенттік шақты қызық етіп өткізуге не жетсін әрине. Осы тұрғысында жалпы грант саны қанша бөлініп жатыр біздің аймақта, және құжат қабылдау 20 маусымнан бері жалғасып келе жатқан болатын, және осы турасында және құжаттарда қалай, қашан қабылдауға болады деген сынды сауалдардың жауабын студия төріне келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білсек, ендеше таныс болыңыздар. Қорқыт атындағы Қызылорда университеті қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы Марат Тапжаев. Қадірменді көрермен, егер де тақырып төңірегінде қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефонына 27 90 20, қала коды 72 42. Біз сіздермен тікелей байланысқа шығатын боламыз. Студия төріне қош келдіңіз, Марат мырза. Енді өңірімізде осы оқуға түсуге өтінім беру жүріп жатқанымен, жалпы білім грантын тағайындау конкурсына қатысу үшін құжат қабылдау 13-ші шілдеде басталады екен. Енді осы тұрғысында толығырақ тоқталып өтсеңіз, жалпы қандай құжаттар тапсыру керек? Қазіргі таңда бізде мынау шығармашылық дайындық талап ететін білім беру бағдарламалары бар. Бұл біздің университет, Қорқыт Ата университеті бойынша 8 білім беру бағдарламасы бар. Бұған атап өтетін болсақ, бастапқы кәсіби дайындық, мынау дене шынықтыру мұғалімдерін даярлау, музыка білім беру бағдарламасы бойынша, және көркемдік бағдарламасы, және өнер бағыттары, бұның ішінде мынау орындаушылық өнер бағыты, және хореография, дизайн және журналистика білім беру бағдарламалары бойынша шығармашылық емтихандарға құжаттар қабылданып жатыр. Университеттің 5-ші оқу ғимаратында қабылдау комиссиясы жұмыс жасалынып жатыр. Қазіргі таңда құжаттар қабылдау жүргізіліп жатыр. 7-ші шілдеге дейін құжаттар қабылдау жүргізіледі шығармашылық, және 8-і мен 15-ші шілденің арасында шығармашылық емтихандар өткізіледі. Бұл университеттің базасында 2 шығармашылық емтихан өтеді. Егер толық оқу бөліміне баратын 11 бітірген талапкер болатын болса, олар 2 шығармашылықтан, амына колледж бітіріп, сол мамандықтан жалғастыратын болса, ол кезде 1 шығармашылық емтихан тапсырады. Міне осы 2 шығармашылықтың нәтижесі бойынша арқай мемлекеттік білім грантының конкурсында қатысқан кезде осы 2 шығармашылық емтиханның бағалы ескеріледі. Нақты айтатын болсақ, шығармашылық емтихандар мектеп бітірген толық оқу түріне баратын талапкерлер үшін 45 балдан 90 балл беріледі 2 шығармашылыққа. Егер колледж бітіргендер өз мамандығын жалғастыратын болса, ол кезде 20 балл беріледі. Сөйтіп, өздерінің тесттен алған балын қосу арқылы, бұлар мемлекеттік білім грантында ескеріледі осы балдары. Түсінікті. Енді қандай форматта өтіп жатыр құжат қабылдау? Құжат қабылдау енді 52 форматта да өтіп жатыр. Электронды онлайн түрде өзіміздің университеттің сайты арқылы тіркелу, және келіп өздерінің құжаттарын әкеліп өткізеді. 2 түрде де форматта жүргізіліп жатыр. Енді одан кейін 13-ші шілдеден бастап грантқа құжат қабылдау бастайсыздар. Осы тұрғыда талапкерлерге қойылатын талап қандай? Енді осы жақын арада білім және ғылым және жоғары білім вице-министрі мен өзіміз жоғары оқу орындары арасында не өтті, онлайн кездесу өтті. Сол кезде, яғни конкурс ЕГОВ дейді, мемлекеттік не бойынша ЕГОВ порталында жүргізіледі деді. Қазіргі таңда біз университет соған дайындалып жатырмыз, яғни бүкіл келушілерге, талапкерлерге, ата-аналарына ыңғайлы болу үшін ЕГОВ порталына қосып, электронды құжаттарын дайындау, және олардың жаңағы сол ЕГОВ порталына, ЕГОВ-қа беру, соған байланысты. Қазіргі таңда біз 55 кабинет ашып отырып, оның ішінде әрқайсына 15-6 компьютерден, 30 компьютердің көлемінде қоямыз. Ол тікелей неге электронды жағында интернетке жалғанады, сол арқылы келіп, талапкерлер келіп өздерінің өтініштерін беруге мүмкіндіктері бар. Бұл жалғыз қала емес, халық талапкер емес, ауданнан да келіп беруге болады. Өйткені жылда дәстүрге арналған университеттің 5-ші оқу ғимаратында конкурсқа қабылданғандықтан, сондықтан бізде көп жағдайда аудан халқы да осы Қызылорда қаласына келіп, бізге келіп өтініштерін беріп жатады. Енді құжаттарға сәйкес, жүру тәртібіне сәйкес айтатын болсақ, құжаттар өзі белгілі құжаттар, ол жаңағы көп жағдайда электронды түрде құжаттар, және оның түпнұсқасында келуге болады. Сол жерде электронды форматқа жасауға барлық жағдайлар жасалады. құжаттар негізгі мынау жеке куәлігі және өзінің жаңағы егер 18-ге толмаса ата-анасының атынан беріледі, жаңағы заңды тұлғасы, ол кісінің электронды поштасы немесе сол жерден жаңа тікелей алуға болады. Сонымен қатар мынау білім туралы құжаты, яғни білім туралы құжаты бар. Себебі бізде конкурстың кезінде бұл аттестаттың дейді, аттестаттың орташа балы ескеріледі. Міне соған байланысты. Осы және өздерінің мамандықтары бойынша қандай мамандықтар бейімдік пәндеріне байланысты, қандай білім беру бағдарламаны таңдау, міне осы тұрғыда жаңағы түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Түсінікті. Енді ауыл аймақтан келе алмайтын мысалы тұрғындар болып қалуы мүмкін. Олар онлайн форматта құжат қабылдай берсе болады ма? Құжаттарын тапсыра берсе? Енді қазіргі таңда электронды форматта едік, мына ЕКОФ порталы арқылы, үкіметтің порталы арқылы неғылатын болғандықтан, тапсыратын болғандықтан, олар өздері үйлерінде отырып, ЕКОФ порталына тіркелуге болады. Бірақ енді қандай да сұрақ болып атса, бізге де келіп, келе тұрған күннің өзінде негізі келіп тапсырған әлде қайда тиімдірек қой. Түсіндірме жұмыс бар, қандай нелер бар, білім беру бағдарламасына байланысты біраз сұрақтар болады. Ата-аналарды да қазіргі таңда бізде 5-ші оқу ғимаратында қабылдау комиссиясы жүргізіліп жатыр. Оны анықтамада отыр. Бізде тек қатысушылар, яғни осы қазіргі таңдағы сұрақтар осы конкурсқа байланысты, қандай құжаттар қалай беремін, осыған байланысты келіп жатыр сұрақтардың көбісі. Түсінікті. Енді талапкер алтын белгі иегері немесе белгілі бір марапаттармен мадақталған болса, онда ол басқа үміткерлермен ұпайы тең болған жағдайда жалпы басым құқыққа ие бола алады ма? Осындай бір артықшылықтар турасын айта өтсеңіз. Енді негізі мемлекет білім грантының конкурсы 58-ші қаулы бар, үкіметтің қаулысы, міне сонда жазылған. Яғни ол жерде негізгі бірінші критерия бұл ұлттық тестілеу ұлттық бірыңғай тестілеудің сертификаты. Енді сертификатқа байланысты бұл ұлттық бірыңғай тестілеу бізде өзі мамыр-маусым айларында өткізілген, солардың сол сертификаттар негізінде жүргізіледі. Енді жаңа айтып өткен, өзіңіз айтып өткен басым құқық иегерлері, ол егер сертификаттағы балы бірдей болған жағдайда басым құқық иегерлері бар, бұл алтын белгі, спорт жарыстарының немесе олимпиада жеңімпаздарының, олардың өзі арнайы тізіммен келеді министрліктен, сол тізімге сәйкес біз олардың жаңағы нелерін, жаңағы басым құқықтарын белгілеп отырамыз. Одан бөлек, сіздің айтып отқан бөлек, мынау квота дейміз, яғни ол бұлда бөлінген, бізде квоталар бөлінген министрлік тарапынан, үкімет тарапынан осы квотаға байланысты. Әлеуметтің осал топтарына, иә? Әлеуметтің осал топқа соңғы жылдар бөлініп отқан бізде көп балалы, жаңағы жанұядан шыққан балдарға, және толық емес отбасынан шыққан, одан бөлек жаңағы нелеріміз бар. Одан басқа бізде толық емес, содан кейінгі бізде көп жердердің үйінде сол жанұясында мүгедек баласы тәрбиелеп отқан, оларға да өзі белгілі бір пайызда квота бөлініп отырады. Және ауылдық жерден жаңада тапсырып жатқандарға да белгілі бір квота бар ғой осы? Ауылдық квота деп айтып жатамыз ғой? Қалалық жермен мысалы ұпайы сәйкес келіп жатқан кезде осы ауылдық балдарға бір басымдық беріп жататында үлкен мүмкіндіктер бар, иә? Дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда ауылдық квота, ауылдық жастарды қолдау мақсатында белгіленген білім беру бағдарламаларының топтары бойынша ауылдық квота бөлінеді. Ауылға қажетті мамандықтар деп есептейді. Оған байланысты осы биылға дейін 30% тұғын, оның үлесі, яғни биылдан бастап, оның пайызы 35%-ға өсті. Яғни 5%-ға өсіп отыр. Яғни ауылдың балдарын жастарды қолдау мақсатында ол өсіп отыр. Керемет. Енді университет биыл жалпы қанша грант ұсынып отыр, және гранттардың басым бөлігі қай бағытта, мысалы жаратылыстану бағытында ма, гуманитарлық бағытта ма? Енді бізде біздің университет Қызылорда аймағындағы бірден бір университет болғандықтан біздегі көп салалы, бұның ішінде педагогикалық бағыттағы білім беру бағдарламаларының топтары бар. Бұған біз қазіргі таңда министрліктен квота алып отырық. Қазіргі таңда ол квоталар келеді. Енді осы қазіргі таңда министрліктен жалпы білім грантының саны шықты, бірақ жоғары оқу орындарының бөлінген квота шыққан жоқ. Бірақ дегенмен де біз ол министрлікке ұсыныс берілді. қазір таңда ол біріншіден мынау педагогикалық бағыттағыларға өзіміз квотамыз бар және биылдан бастап жаңа мынау қолдау мақсатында инженерлік бағыттағы және ауыл шаруашылық бағытында да біздің университетке мынау квота беріледі. Яғни арнайы сол квотамен түсуге болады деген сөз. Түсінікті. Арнайы сандарын нақтылайсыздар ғой әлі де. Түсінікті. Енді биылғы жылы осы ұлттық жоғары оқу орындарына түсу үшін шекті балл қаншаны құрап отыр? Енді ұлттық жоғары оқу орындары негіз 65 балдан. Бұның ішінде ал педагогикалық бағыттағыларға бұл барлық сала жоғары оқу орындары бойынша 75 балл. Және құқық саласы бойынша 75. Медицина саласы бойынша 70 балл. Ауыл шаруашылығы бойынша 65 баллды құрайды отыр. Түсінікті. Енді осы Қорқыт-ата атындағы Қызылорда университетіне түсуге ниет білдірушілердің жалпы қазіргі таңда қатары көп пе, қалай ойлайсыз? Енді біздің өзіміздің университеттің тарапынан үгіт насихат жүргізетін бөлімдеріміз бар. Міне осы жыл бойы біз сол мектеп бітірушілермен, мектеп ұжымымен хабарласып, олармен үгіт насихаттар жұмысы, түсіндірме жұмыстары жүргізіліп келеді. Қазіргі таңда 8 мыңға жуық талапкер бітіріп жатса, соның 4 мыңға жуығы біз Қорқыт-ата университетінің білім беру бағдарламаларын таңдап жатыр. Қазіргі таңда біздің енді конкурстың нәтижесіне сәйкес біз мысалы 2022 жылы 1000-ға жуық грант алсақ, 3 жылдың өзінде 50%-ден асып отыр бізде грант саны. Енді қазіргі таңда айта кететін болсақ, жаңағы бірінші сұраққа сәйкес педагогикалық бағытқа өте көп жаңағы ниет білдірушілер, түсіндеушілер көп. Түсінікті. Енді осы университетке абитуриенттерді тарту жұмысы өте бір жаңадай жүйелі түрде өзінің жұмысын жасап жатыр дейсіз ғой қазіргі таңда. Енді 2023-2024 жылы оқу жылдарында қандай мамандықтарға негізінен көп бір басымдық берілмекші? Енді биылғы мемлекеттік грантта 20%-ға өсті. Оның тұрғысында педагогикалық бағытта, IT саласына қазіргі таңда осыған өсіп отыр. Бұл университет тарапынан да бізде осы педагогикалық және IT саласына өте көп көңіл бөлеміз. Себебі біз осы кеше жақында ғана Оңтүстік Кореяда делегация болдық. Сол кездегі Оңтүстік Кореяның Сеулдегі жоғары оқу орны бар, IT саласы бойынша осыған байланысты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондықтан біз енді қазір талапкерлерді сол IT мамандығы бойынша қабылдауға дайындық жүргізіп жатыр. Түсінікті. Енді сөз соңында біздің тамашалап отырған көрермендерімізге, талапкерлерге айтарыңыз болса мархабат. Енді қазіргі таңда осы мектеп бітірушілер, жастарына, колледж бітірушілер, жоғары оқу орнын түсіндірушілер білесіздер ғой. Енді қазіргі таңда ОБТ тапсырылып, осы соңғы күндері болып жатыр. Жақында да ОБТ нәтижесі бойынша конкурстар айта кететін болсақ, мемлекет білім грантына конкурс 13 мен 20 шілде аралығында өтеді. Және шығармашылық білім беру бағдарламалары бойынша қазіргі таңда 7 шілдеге дейін жүргізіліп жатыр. Құжат қабылдау шығармашылық емтихандар 8 мен 15 шілденің арасында университеттердің өзі белгіленген тәртіп бойынша жүргізіледі өздерінің арнайы орындарына. Және тағы айта кететін педагогикалық сала бойынша, педагогикалық құзыреттілікті анықтау үшін, бейімділікті анықтау үшін арнайы емтихандар жүргізіледі. Оны біз дәл қазір университет тарапынан жүргізіліп жатыр. Себебі ол мемлекеттік конкурстың базасына салынады. Сол яғни кез келген жоғары оқу орнында, яғни педагогикалық бағыт бойынша оқи алатындығын көрсете білеміз. Енді қазіргі таңда ата-аналарда, талапкерлерде келіп сұраулар сұрап, қаяққа не қыламыз, міне осындай сұрақтар өте көп. Енді 5-ші ғимаратында анықтама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бөлек арнайы мамандарымыз отыр, солармен ақылдаса отырып, осы университеттің қабылдау комиссиясына келіп, осы жерде құжат тапсырған абзал. Себебі көптеген ата-аналар басқа сыртта жүрген адамдар немесе сырттың нелердің көптеген жаңағы несіне солардың айтқанына еріп басқаша тапсырып кетуі мүмкін. Басқа сондай неғымас үшін біз айтқымыз келетін университеттің қабылдау комиссиясына келсін, 5-ші ғимаратта сол жерде түсіндірме жұмыстары жүргізіп тапсыруға да мүмкіндік жасаймыз. Түсінікті. Уақыт бөліп келгеніңізге, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Енді жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті болсын дегіміз келеді. Осы грант иеленетін біздің бір шәкірттеріміз, талапкерлеріміз өте көп болсын дейміз. Аман сау болыңыз. сезім дейтін жақұтқа бағындым, қаталына уақытқа тағындым, күміс моншақ жанарға сағындым, жетер күнді бақытқа сарылдым, көтемін деп өзімді уағылдым, тұмшалады көзімді танылдым, шырмауына тірліктің сағындым, алаулаған сезімді жаңылдым, санай алмай сағатты тәңірдің тағы да бір таң атты, арылғым келіп күйбең тірліктен сағындым, тауысып бар тағатты жаңылдым, санай алмай сағатты тәңірдің тағы да бір таң атты, арылғым келіп күйбең тірліктен сағындым, тауысып бар тағатты. Жаным мұң тағдырымның тезінен, сағымның сынбайтынын сезінен, бағымның кілтізенің қолыңда, әнімнің кейіпкері өзіңен. Жанымның дауасы бол айтемін, тәнімнің сыңғайтемін, сағымның соңындамын ұстатпас, сағындым әлде кімдер әйтеуір. Жаңылдым санай алмай сағатты, тәңірдің тағы да бір таң атты, арылғым келіп күйбең тірліктен сағындым, тауысып бар тағатты. Жаңылдым санай алмай сағатты, тәңірдің тағы да бір таң атты, арылғым келіп күйбең тірліктен сағындым, тауысып бар тағатты. Жарылқасын Оразғұлов. Тікелей эфирдегі хабарымыз жалғастырамыз. Өте ұзақ қашықтыққа көлік айдап, немесе пойыз, автокөлік сынды тікұшақпен сапарлап келгеніңізде бойыңызда бір өте шашаңқылық сезімі байқалады. Сіз вагон-вагон жүк түсірмесеңізде, тек жолаушы орындығында отырып-ақ, үйге келіп байқасаңыз, үстіңіздегі ауыр бір шашаңқылықты байқайсыз. Бұның себебі неде? Келесі бейне ақпараттан бірге тамашалап көрсек. Ұзақ жолдан ештеңе жасамасақ та шаршап шалдығып келуіміздің басты себебі бұлшықеттер тобының ісінуіне әкелетін тамырлардың қысылып қалуы. Сондай-ақ шаршауға бәрінен қатты вибрация әсер етеді. Тегіс асфальтпен келе жатсаңыз да, аз болса да вибрация пайда болады. Дене оған үнемі бейімделіп отыруға тырысады. Вибрация қауіпті жағдай секілді түсіндірілгендіктен бұлшықеттер үздіксіз кернеуде болады және дем алмайды. Ал үйде креслода олар еш қауіпті сезбейді. Сондықтан бос күйінде болады. Ал көлікте барынша өзіңізді бос ұсасаңыз да, әр жүріп өткен километр сайын шаршаңқылық жинала береді. Ұзақ жолда жылдам шаршамас үшін 2-3 сағат сайын көліктен шығып қозғалу керек. Қатты ұйқы қысса, онымен күресудің қажеті жоқ. Оның орнына 15-20 минут болса да ұйықтап алған жөн. Ұзақ жолда тез шаршамас үшін және қайта-қайта ұйқыңыз келмес үшін жолға шығарда және жолда дұрыс тамақтану маңызды. жолда фастфуд жей салған ыңғайлы, бірақ ұзаққа дейін сергек болуды қаласаңыз, майсыз ет пен жеміс-жидектер тұтыныңыз, ал дүкеннің зиян тіскебасарларының орнына пайдалы жаңғақтар сатып алыңыз. Біз ұсынған ақпар кәдеңізге жарайды деген ойдамыз, ал тікелей эфирдегі бағдарламамызды біз осы жерден түйіндейміз. Күн сайын сіздерге жағымды жаңалық пен танымдық ақпарат ұсынатын «Қайырлы күн Қызылорда» бағдарламасымен бірге болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Аяжан Қайратқызы, амандықта, саулықта жүздескенше. Сенсіз дара өмір жаңа, мен де бастаған қайғыратын емеспін ғой енді жас бала. Есіміңді жүрегімнен жұлып тастағым келеді, бірақ жүрегім сұрап өшіре алмай санамнан мен бейнеңді мүлде. Айтшы неге әр күн өтімде мен неге сен туралы ойлай берем ай соп-солусың сондай неге соп-солу мен неге сен туралы ойлай берем. Сондай неге сұп-сұлу. Бәрін тастап сезім бастан келіп бастағым, сенен бастап мұндай сезім берет басқа күн. Төсінемін біздің гүлді өзім ластадым, түсінбедім бірақ менде бар сұрақ. Досым, неге махаббат осындай, бәрі оны қиындатып сөйттіріп қосылмай. Мен де соны түсіне алмай өзімді өзім алдайм, неге қатты қалап тұрып бір көңілмен болмайм. Оны жібесінде естеліктер жіберілмейді, түнде келіп түсіме маңырап күлімдейді. Көз алдымнан кетсе де көңілде неге кетпейді, марлана беремін тек түстер маған жетпейді. Өшіре алмай санамнан мен бейнеңді мүлде. Айтшы неге әр күн өтінде мен неге сен туралы ойлай бере ай сұп-сұлусың сондай неге сұп-сұлу мен неге сен туралы ойлай бере. Соп-солусың сондай неге соп-солу. Ай соп-солусың сондай неге мен неге сен туралы ойлай берем ай соп-солусың сондай неге.